барлықтарыңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Икар. Бүгінгі видео өте күшті болады, ерекше болады. Көрмес бұрын лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. 6712 біз бастаймыз. Достар, менде сіздер білмейді деп ойлаймын. Менің өзімнің магазинім бар. Сода мен осындай накладные ногти сатамын. Бұл бізде кошачий глаз бет, сондай. Қараңыздар. Осылай блестеть етеді. Бұның ішінде пилканы мынау бәрі жүреді. Бірақ, бұның ішінде пилка жүреді, потом андай ағаш нәрсесі жүреді, потом осындай ногти жүреді, потом осындай клей жүреді. Қазір енді мен сіздерге жабыстырып көрсетейін. Бұл бізде, знаете, әртүрлі түрлер бар. Әртүрлі. Мынау мысалы кошачий глаз 3000 теңге тұрады. Ал басқа түрлері олар арзандау болады. Әртүрлі бар. Френч анау. Вот. Пилка ештеме алмадым, потому что мынау маған прям идеальный келеді. Сол үшін пилка ештеме алмадым. Менде, кстати, штатив жоқ. Аузыммен істедім деп па. Ой, неправильно клеила. Кстати, достар, біз 80 подписчикке жеттік. Барлықтарыңызды люблю. Енді міне осыған жабыстырамыз. Жабыстыру негізі өте оңай, достар. Прям кошачий глаз. Негізі мен маникюр кім келеді, бірақ маған неудобно. Білмеймін, еще ұзын андай тырнақтар сетіп бір қызарып жүреді ғой. Соны қалай істеп жүреді екен деймін. Білмеймін, маған интересно өзіме. Андай ұзын тырнақтармен жүретін қыздар прям очень сильно интересно. Мне достар уже 3-ші тырнақ кетіп барады. Ой, кешірім сұрайым. Бұл бізде уже 3-ші тырнағымыз. Бэнг. Бачыңа цара. Кстати, достар, мен кешетінде бір күшті дарама көрдім. Үлкен болып кетті. Да блин. Прям очень сильно үлкен. Так, может, надо обстреломся. Так, соединяюсь. И вот так вот вклеим. Миники, достар. Уже 3 тырнағымызды жабыстырып біттік. Прям күшті да, андай. Білмеймін, өзіме очень күшті. Ощущение очень күшті, типа. Өте күшті, бірақ неудобно қыздар, шын айтайын. Накладные ногти деген негізі прям өте қатты удобный нәрсе екен. Бір жаққа барған кезде жабыстыра саласың и все. Прям бір жаққа барасың и жабыстыра саласың, и потом шеше саласың. Кайф қой. Негізі накладные ногтиді шығарған адам өте күшті адам екен. Еще там клеймен бәрімен бірге шығарған ғой. Прям сол адамның қатты басы істейді екен. Достар, біз уже 4-ші қолымызды жабыстырып бітті. Қараңыздар, прям күшті болып тұр. Тілім келмейді. Каша. Үйретіңдер маған. Кемей жатыр кішкене. Уже мен 4-шісін жабыстырып жатырмын. 4-шісін. И, мен тиктоктан андай күшті нелер көрдім да. 3-4 күнге, көп күнге шыдайтын, даже өзім білесің қанша неге шыдасам да жүре береді да. Сондай бір клей бар екен, прям күшті клей. Ол тоже сонымен бірге сатылады. Бірақ менде осындай мен ғана сатылады. Бұл бізде 3000 теңге, достар.
Короче, мен знаете, мынаны прям осындайлар менде көп. Өте көп деп. А вот таза көрсейін. Соңғысын ал бізде. Мінеки. Осындай қолдар шықты. Прям өте күшті. Прям қараңыздар. Қазір қатты кішкене жабыстырып жіберейін. Прям былай қарасаңыздар, прям өте күшті. Қараңыздар, екеуінің айырмашылығы қазір көрсем. Достар, көрдіңіздер ме? Мынау кәдімдігі менің тырнақтарым. Қараңыздар, міне. Мен сіздерге міне качачи ме? Қалай берем? Качачи ма? Короче, сондай глаз. Прям қараңыздар, прям күшті. Бұндайлар менде өте көп. Осындай качачи глаздар бізде 3000 және 3500 теңге тұрады. Қараңыздар. Бұл өте күшті, прям міне. Осылай блестеть етеді. И бізде қалғандары да бар. Егер распаковка қаласаңыздар, мен сіздерге түсіре аламын. Накладные ногтиларыма. Менде қандай күшті, прям мне нравится. И осындай біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алты штук жүреді екен. Мына жерде ең үлкені мынау средний, потом кішкене орташалау, кішкене, және де тоже кішкене, потом орташа. Ой, кішкентай. Барып қасына осындай тоже 6 штук клей жүреді. Запасной, біреу запасной, кстати, достар. Міне 6 штук клей жүреді. Осындай упаковкада болады. Мінекей сырты осындай. Біз енді кішкене асмыр. Қазір бізде асмыр. Енді бізде асмр. Кәдімдігі тырнақпен қараңыздар, мынандай да шығады. Менде даже тырнақты жоқ. И қараңыздар. Негізі андай клей бар ғой, қатты клеймен жабыстырса, вообще тема кетеді. Ештеңеден қорықпайсың, типа сын қалады, андай есе қалады. Кстати, достар, еще мен осындай туштар сатамын. Бұл менің өзімнің тушым қолданып. И және де өзімнің осындай ногтем. И міне менде әлі осыншама штук қалды. Және де осындай клей. И осындай коробочкада жүреді. Коробочканың ішінде, кстати, оны неге мен сіздерге басқаларын көрсетпеймін, потому что неге ашпаймын, потому что мен оны басқа адамдарға сатамын. Из-за этого мен оны ашпаймын. Мынаның ішінде пилка жүреді, потом ондай тіс шұқығыш сияқты, бірақ тіс шұқығыш емес. Сондай болады. Потом осындай клей, жаңағы көрсеткен. И, конечно, өздеріңіз таңдап алған накладные ногти. И подаркаға біз разный нәрселер саламыз, кстати. Вот. Жерге шын көргендеріңізге көп рахмет. Тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Және де достар, бізде 100 подписчики өте аз қалды. Бүгінгі менің накладные ногтиім осындай. Өте күшті. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер осындай видеолар қызықты болса, комментарияға плюс қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Всем пока!